Быйыл 100 000 адам жумусуз калды. Оган кыскартуулар, кәсіподақтарды таратуу және біліктіліктің болмауы себеп болды деп хабарлайды LS порталы. Жалпы ек қолға бір күрек тапқандардың саны 500 000-нан асады. Ал керісінше жумусуз калгандар 507 000-ды құрайды. Оның 409 000-ы өз еркімен кеткендер. Кыскартуудың кесірінен 8,7 000 қазақстандық жумусуз қалды. Еңбек тәртібінің бұзылуына байланысты 3,7 000 қызметкер жұмыстан шығарылды. Сондай-ақ компаниялардың таратылуы салдарынан 2,3 000 адам қызметінен айырылды. Жұмыссыз қалған қазақстандықтардың басым бөлігі саудада, автомобиль мен мотоцикл жөндеуде. Өнеркәсіпте жұмыспен қамтылған. Тағы бір дерекпен бөлісейік. 1,4 миллион отандасымыз нормадан көп жұмыс істейді екен. Қосымша жүктеме алған азаматтар аптасына 40 сағаттан астам уақыт бойы еңбектенген. Еңбек нормасының сақталмауы өнеркәсіп пен сауда және көлік құрылыс саласында тіркелген.